үкімет Қазақстанда кеше президент әйелдерді шақырып тұтатқан мероприятиясында аяғында айтқан сөздермен келіспеймін. Себебі әр өзінің жағдайын ойлап жүрсе, біз қандай мемлекет болдық сонда? Налогты анау неге төлеп жатырмыз? Неге төлеп жатырмыз? Сол жағдайы артнашар адамдарға жәрдем беру үшін налог төлінеді. Сол үшін халықтан мемлекет құрылады. Сол үшін ол президенттің сөзді мен қолдамаймын. Мен де қарсымын мынау Қытайдан ақша сұрап атқан өзі болса одан көп есені басқа мемлекеттерге подарка беріп атыр. Қайта біздің әйелдерімізге, біздің халқымызға сол ақша тисін. Содан мен де наразымын бұндай нәрселер. Ассаламу алейкум. Қазақ елі, қазақ жері, мен Шымкент қаласы тұрғыны Мұхаммед Нұржан. Өзімнің конституциялық құқықтарымды қолға ала отыра, конституциялық құқықтарыма сүйене отыра, қазіргі мына жоғарыда отырған депутаттар, министрлікте отырғандар, тағы да Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа өз бейне жолдағым келеді. Кешегі мынау 21 мыңнан бала басына төленеді дегенді, енді қазіргі күнде аз қамтылған ғана отбасыларға төленеді деп отыр. Оған біз келіспейміз, себебі біздің еліміздегі әрбір қазақтың баласы, әрбір қазақстандықтың баласы осындай ақшадан алуға тиісті, себебі біздің жер байлығымыз жетеді. Біздер осы үшін осы елде өмір сүріп, ұрпақ өрбітіп, осы үшін салық төлеп отырмыз. Сондықтан мен мына жоғарыдағы депутаттар, тағы министрлер осы салада жұмыс істей алмайтын болсаңдар, барлығын орындарыңды босатуларын талап етемін. Себебі қазақ халқыны осы уақытқа дейін әбден аздырып, тоздырып, шаршатып, бейшара күйге түсірдіңдер. Сондықтан кетулерін талап етемін. Мен жеке кәсіпкермін, 20 жылдан бері қарай үкіметке салық төлеп келе жатырмын. Бірақ үкімет маған есеп берген емес, салығым қайда кетіп жатыр. Мен үкіметтен бір тиын да көмек алған емеспін, өз күшіммен жаңағыдай кәсіп етіп атырған адамым. Енді кешегі президентіміздің сөзі жеке кәсіпкерлер салығынан балаларға көмек беріп атырмыз, жеке кәсіпкерлер